Израильдің оңтүстік батысында толассыз жаңбыр жауып, Ашкелон қаласының халқы әбігерге түсуде. Бүгінде жүздеген тұрғын үйлерін тастап кетуге мәжбүр болды. Мамандардың айтуынша, бір сағаттың ішінде жауынның бір айлық мөлшері жауған. Мұнда көлік қатынасы тоқтап қалғандықтан тұрғындар қала ішінде қайықтармен жүзіп жүр. Сондай-ақ толассыз нөсерден шаһардағы негізгі жолдардың бірі бұзылып, емханада су астында қалған. Полицейлер көлігінен шыға алмай қалған бірнеше адам қауіпсіз жерге жеткізіліпті. Зардап шеккендер жайлы әзірге нақты мәлімет жоқ. Мұндайды бұрын көрмегенмін. Жауын тоқтаған соң бірнеше сағаттан кейін үйге кірсем, жиһаздардың барлығы жүзіп жүр. Тіпті мұздатқыш та құлапты.